Армысыздар, ревью басталды. Айқын алғашқа елінен бөлек кетсе де, перзенттермен қарым-қатынасын үзген емес. Күні кеше Төлепбергеннің бірінші шаңырағында шағын мерекелік шоу өтті. Балалар патиінің басты кейіпкері әншінің кішкентай қызы Асылым. Асылым Айқын қызы 3 жасқа толды. Жұмыс кестесі тығыз әншіке күні кеше шығармашылықты бір шетке ысырған. Мақсаты кішкентай ханшайымның көңілін көтеру және көптің көкейіндегі күдікті сейілту. Елдермен бір жаман әке деп есептейді, бүйтті сүйтті дейді, ондай емеспін. Бала шағам бәрі қасымда, бала шағам күніге қасымда. Сонда соны көрсеткім келеді. Мен де жақсы әкемді көрсеткім келеді. Мен де әкелік өзімнің борышымды ақтарып отырмын. Ешкімнен кем емеспін, ешкімнен артық емеспін деп көрсетіп келеді. Айқынның ендігі арманы ұл қыздарының қарым-қатынасын жақсарту. Жұлдыздаке алғашқы қадамында жасап үлгерген. Жақсы қабылдады, үлкен ағасы боп, інім деп, маған қысайды деп сөйтіп, жақсы қабақ көрсетіп. Қызы кішкентай ғой әлі. Ол әлі түсінбейтін сияқты. Айтпақшы, кешудің атышулы құрамында ән салған Жұлдыз бен Ақботаның өмірлік ұстанымы ұқсас болып шықты. Неге араластырмасқа? Мен біреуді бұның балаларын өзім балаларыма жау қылғым келмейді, немесе мен балаларын бұның балаларына жау қылғым келмейді. Иә, Айдарқұлов та балаларына үлгі болуды мақсат етеді. Актер алғашқы отбасындағы ұлы мен қос қызының меншікті мерекесінде де әрдайым қастарынан табылады. Балаларымен қыдырып, қайыржан туған кішігірім тойлап, сондай бір қызық жағдайлар болған. Жиі кездесіп тұрамыз. Қазіргі жаз мезгілінде онан да көбірек кездесіп тұрамыз деп айтса болады. Бүгінде Дәурен мен Ақботаның ортақ некесінен ұлы мен қызы бар, ал Айқын мен Жұлдыз екінші сәбиін күтіп жүр.